Ассаламу алейкум, ардақтағы эфирде бірінші қарағанда телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Университет көшесінде тағы жаяу жүргіншіні қағып кетті. Бұл жолы 17 жастағы бойжеткен зардап шекті. Енді ұялы телефондағы қосымша арқылы жедел жәрдемді жылдам шақырып, дәрігерлік кеңесті алуға болады. Облыс әкімі Ерлан Қошанов денсаулық басқармасында болып, дәрігерлердің жағдайымен танысты. Қарағанды облысында республикалық участок жедел алдын алу шарасы жалғасуда. 10 қыркүйектен басталған шараясында 10 мыңға жуық құқық бұзушылық анықталған. Университет көшесінде тағы жаяу жүргіншінің қатысуымен жол көлік оқиғасы орын алды. Бұл жолы көлік жүргізушісі 2000 жылы туған қызды қағып кеткен. Бой жеткенді бірден ауруханаға жеткізген. Алдын ала мәлімет бойынша қатты соққы алмаған көрінеді. Айта кетейік, соңғы 6 айда дәл осы көшеде адам қағу оқиғалар тым жиілеген. Бұған бағдаршамның болмауы себеп, дейді жергілікті тұрғындар. Университет көшесіндегі жаяу жүргіншілер жолағы қаладағы ең қауіпті жол бөлігі саналады. Соңғы жарты жылдың өзінде бірнеше жол көлік оқиғасы орын алған. Жақындағына, яғни 19 қазан күні 33 жастағы азаматты көлік соғып кетіп, бірден ауруханаға жеткізілген болатын. Енді тағы күні кеше ғана аталмыш көшедегі жағдай қайталануда. 54 жастағы Рено Сандеро көлігін жүргізушісі 17 жастағы қызды қағып кеткен. Жол көлік оқиғасының салдарынан жәбірленуші ауруханаға жатқызылған. Бүгінгі таңда аталған факты бойынша көлік жүргізушісіне Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 610 бабы 2-ші тармағына сәйкес хаттама толтырылды. Дәл осы университет көшесінде жаяу жүргіншілерді қағып кету оқиғасы жиілеп кеткен. Жыл басынан осымен 3-ші қайғылы оқиға орын алып отыр. Бұған наразы халық ағылған көлікті тоқтатар бағдаршам керектігін айтады. Знаете, желательно, да, бағдаршам орнату керек. Әйтпесе, мына жерде машинамен келе жатқан адамға мына жерде пешеход бар екенін даже көрмейді. Просто машиналар көрмейді, қатты жүреді. Оған да нелер қою керек, фотоаппараттар, наверное, чтобы скорость фиксировать. Қазірған жас бүлдіршіндер бар, тек біз емес, соларға арнап қойған жоқсы. Негізінен бағдаршам. Иә, бағдаршам. Бағдаршам қажет деп ойлаймын бір жағынан. Себебі көбісі мені көрмейді. Подиумда кейін пешеходтарды асығып бағдаршам. Бағдаршам қойғаным дұрыс. Осы аталған оқиғалардан кейін атқарушы билік жарықтандыруды өзгерту туралы шешім қабылдады. Бұрынғы шамдардың орнына жарық диодты шамдар орнатылатын болды. Айтуларынша, бұл қауіпсіздікті қамтамасыз етудің оңтайлы жолы. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кеше Бұқар Жырау даңғылы 31-ші үйдің 3 бөлмелі пәтері толығымен жанып кетті. Пәтер тұрғын үйдің 5-ші қабатында орналасқан, қызыл жалын шамамен кешкі сағат 17-лердің шамасында тұтанған. Төтенше оқиғаны залалсыздандыруға өрт сөндіру және апатты құтқару жұмысы қызметінің 9 бірлік техникасы мен 32 қызметке жұмылдырылды. Құтқарушылар 7 адамды қауіпсіз жерге шығарып, өрт болған жерден 2 қарияны құтқарған. Тұрғын үйдің жалпы көлемі 40 шаршы метр толық отқа оранған. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Алдын ала себептер бойынша өрттің шығу себебі электротехникалық болып табылады, яғни үйелері электр құралдарын қосулы күйінде қалдырған деген болжам бар. Өрт сағат 17:44-те ауыздықталып, сағат 18:01-де түбегейлі түрде жойылды. Енді ұялы телефондағы қосымша арқылы жедел жәрдемді жылдам шақырып, және дәрігерлік кеңесті алуға болады. Осы және өзге де медициналық кешенді ақпараттық жүйенің мүмкіндіктері жағдаяттар орталығының мамандары көрсетіп берді. Облыс әкімі Ерлан Қошанов денсаулық басқармасында болып, дәрігерлердің жағдайымен танысты. Кешенді медициналық ақпараттық жүйенің пилоттық жобасы 2014 жылы басталған. Бүгінде бұл жобаға облыстағы барлық медициналық мекемелер қосылды. Азаматтарға қолайлы болу үшін осы қосымша арқылы дәрігердің қабылдауына жазылуға, уақытын ұзартуға және мобильді қызметтің 5 балдық деңгейге дейін бағалау белгілері де көрсетілген. Получается, вот ситуационный центр, здесь 5 сотрудников у нас. Эта информация, она меняется у нас ежечасно. То есть она живая, она в оперативном режиме все меняется.
Затем наш ситуационный центр в постоянном режиме находится на связи с нашими организациями. Mm-hmm. То есть где-то зашкаливает что-то. Потом каждую неделю по пятницам они делают свод и приносят мне аналитику для того, чтобы мы потом проводили встречи с нашими организациями, где-то мы могли в оперативном режиме откорректировать работу. Ну здесь же уже видно, все. Да. Где проблемы, да. Там надо уже вмешиваться. Так точно. Хорошо. Жағдайаттар орталығының жетекшісі Евгений Шербов мекеме қызметкерлерінің қалай жұмыс атқаратынын да баяндап берді. Әзірге мобильді қосымшаның қыр-сырын түсінгенше, орталық мамандары әрбір дәрігердің күнделікті жаңа жүйемен сапалы қызмет атқару деңгейін рейтинг бойынша анықтап отырады. Ақ халаттылардың мақтанышпен көрсететін қызмет үлгісі флюоротека. Мұнда флюорографияға түскен жандардың көрсеткіш нәтижесі сақталады. Бұл түсірілімдерді қашықта отырып көруге болады. Аталмыш жоба емханалардағы кезекті азайтуға мүмкіндік туғызбақ. Мы предоставляем инструменты, которые... Біз дәрігерлердің өзара және емделушілермен тиімді жұмыс атқару үшін қолайлы ақпараттандыру мобильді жүйені ұсынамыз. Көпшілік жандар мобильді қосымшаның дұрыс жасамайтынын айтып жатады. Дегенмен біз өздеріңізге қалай ыңғайлы болу жағын көрсетуге әзірміз. Инновациялық жоба келесі жылы барлық медициналық мекемелерге қосылып, дәрігерлер құжаттарды толтыруда қағазбастылықтан біртіндеп құтылмақ. Мобильді қосымшаны бізден басқа 13 облыста қосқан. Алайда қарағандылықтар алғаш болып штаттық режимде қызмет атқаруда. Кешенді медициналық ақпараттық жүйе еліміздің барлық өңіріне жеткенде мамандар әріптестеріне қажетті кеңесті алыстан ақ беріп отырады. Жаңабек Наров, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында республикалық участок жедел алдын алу шарасы жалғасуда. Жергілікті полиция қызметкерлері азаматтардың пәтерлерін аралап, қылмыстың алдын алу жұмыстарын жүргізуде. Аймағымызда ағымдағы жылдың 10-шы қыркүйегінен бері 10 мыңға жоқ құқық бұзушылық анықталып тоқтатылды. Саран қаласының 60 жастағы тұрғыны Юрий Ивановичтің аңшылықпен айналысып жүргеніне бірнеше жыл болған. Талапқа сәйкес ол өзінің аң аулауға арналған винтовкасын темір сейфте сақтайды. Аңшы полиция қызметкерлерін бұл сапарын қолдайтынын айтады. Юрий Ивановичтің ойынша, мұндай тексеріс жұмыстары қоғамда темірдей тәртіп орнатады. Ну, где-то полгода. Кейде жарты жылда, кейде үш айда мылтықтарымызды тексеріп тұрады. Әрине, тексерістің жиілеген қаламаймын. Дегенмен, жиі болмаса да бақылаудың болғаны дұрыс деп есептеймін. Аталмыш шара түрлі деңгейдегі қылмыстардың алдын алу және қоғамдық тәртіп орнату мақсатында ұйымдастырылды. Рейд барысында заңсыз қару-жарақ сақтаушыларды назарға алынуда. Саран қаласының ішкі істер департаменті тұрғындардың жергілікті полиция қызметінің учаскелік инспекторларымен тығыз байланыста жүргенін атап өтті. Например, при проверке съемных квартир, там у нас их на припасы. Мысалға жалдамалы үйлер тексергенде Саранда ондай 45 үй бар. Бақылау барысында тағы 5 үй анықталды. Біз мұндай тәртіп бұзушылықтарды көршілерінен және тұрғындардың өздерімен жұмыс жүргізгенде бірақ білеміз. Сонымен қатар халыққа да түсіндіру жұмыстарын өткізіп тұрамыз. Ең бастысы, мұндай шаралар ауыр қылмыс пен құқық бұзушылықтың алдын алуға бағытталған бірден бір себеп, дейді полиция қызметкерлері. По временной регистрации. Уақытша тіркеуде тұрғандарды айтсақ, жаңа заң бойынша террористік оқиғалардың алдын алу үшін тексеру қарастырылған. Қалада жалпы ондай 353 заңбұзушылық белгілі болды. Ал жедел профилактикалық іс-шаралар бойынша 48-49 құқық бұзғандар тіркелді. Саран қаласының жергілікті полиция қызметкерлері мәслихат депутаттары мен серіктестік қызметтер атқарады. Тас жолын жөндеу мен көшелерді жарықтандыру мәселелерін шешімін табады. Бұл шаралар жол көлік апаттары мен құқық бұзушылықтың төмендеуіне әсерін тигізеді. Идет постоянная работа между городским маслихатом и... Қалалық мәслихат жергілікті полиция қызметкерлерімен бірлесе жұмыс істейміз. Жол тәртібін қадағалауда және тұрмыстық қауіпсіздік пен ұсақ құқық бұзушылықтар бойынша да тиісті шараларды атқарамыз. Суық қаруларды сақтау ережесін орындалуға акция барысында қатаң тексерілуде. Айта кету керек, 10-шы қыркүйекте бастау алған республикалық участок жедел алдын алу шарасы 1-ші желтоқсан күні аяқталмақ. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Он төртінші қараша дүниежүзілік қант диабетімен күрес күні аталып өтіледі. Соңғы 10 жылда Қарағанды облысында қант диабеті бар науқастар саны 2 есеге өскен. Мұндай деректерді дәрігерлердің өздері мәлімдеді. Бүгінгі күні аталмыш дерт адамдар қайтыс болатын 3 аурудың бірі болып табылады. Осыған орай салауатты өмір салты орталығының мамандары қаладағы сауда үйлерінің бірінде ақпараттық үгіт насихат акциясын ұйымдастырды.
Қазақстанда бұл диагноз әлеуметтік маңызы бар дерттердің тізіміне кіреді. Қан диабеті бар адамдар саны жыл сайын өсіп келеді. Бұл ауруға қарсы күрес түрлі мекемелермен жүргізіледі. Бүгінгі акцияны ұйымдастырушы GeoTrade Салауатты өмір салты орталығы. Оған қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мен бастапқы медициналық санитарлық көмек орталығының қызметкерлері көмек көрсетті. Сахарный диабет называют болезнью, проблемой всех народов и возрастов. Диабет күллі халықтар мен барлық жастағы адамдардың ауруы. Қазіргі кезде бұл дертке шалдыққан науқастардың саны күрт өсуде. Егер 2014 жылы әлем бойынша қант диабетімен ауыратын адамдар саны 422 миллион болса, 2030 жылы бұл көрсеткіш 500 миллион адамға жетеді деп болжайды зерттеушілер. Еріктілер қатарында медицина колледжінің студенттері болды. Төртінші курс студенті Айгерім Ашықбаева азаматтарды акцияға қатысуға шақырды. Ол сондай-ақ болашақ дәрігер ретінде аурудың маңыздылығын түсінетіндігін жеткізді. Сегодня Всемирный день против сахарного диабета. Бүгін дүниежүзілік қант диабетіне күресу күні. Көбінесе қант диабетіне артық салмағы бар адамдар шалдығады. Бірақ диабет туа біткен немесе жүре пайда болған аурулардың қатарына жатады. Сондықтан халықтың үнемі медициналық тексерістен өтіп тұрғаны жөн. Акция барысында 100-ден астам адам өздерінің қант деңгейлерін өлшеді. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл бастаманы қала тұрғындары жылы қарсы алды. Жыл сайын 14 қарашада дәрігерлер осындай түсіндіру жұмыстарын жүргізіп отырады. Гарагандинцы очень положительно реагируют на проводимые такие акции, потому что осы тектес шараларға қарағандылықтардың көзқарасы дұрыс. Өйткен емханаларға барып тексерістен өтетін адамдардың уақыты да көп емес. Менің ойымша бүгін осы шараның арқасында күтпеген жерден науқастар анықталып, кейін емханаларға жіберіледі. Сарапшылар аурудың қан деңгейін бақылап, салмақтың өсуіне жол бермейтін болса, денсаулыққа кері әсерін тигізбейтінін атап өтті. Сондай-ақ жиі жаттығу мен дұрыс тамақтану сияқты қарапайым шаралар қан диабетін алдын алуға немесе созуына көмектеседі. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қазақстан Республикасының ұлттық гвардиясының орталық аймақтық қолбасшылығының қолбасшысы Еркін Ботақанов отанға қызмет ету номинациясы бойынша алтын адам жүлдесіне ие болды. Марапаттау шарасы 13 қараша күні Алматы қаласында өтті. Бір жыл бойы адалдық, қаһармандық, талантты мен рухани жомарттық танытқан қазақстандықтардың есімдері қоғамдық пікірді зерттеу аясында анықталды. Орталық аймақтық қолбасшылығының қолбасшысы генерал-майор Еркін Ботақановтың басқаруымен елбасының 3-ші жаңғыру бағдарламасы аясында әскерлерді жетілдіру бойынша шаралар қабылдануда. Бұл әрине адам капиталын жетілдіруге, сарбаздарды даярлауға және қазақстандық патриотизмге тәрбиелеуге көмектеседі. Осы жайында генерал-майордың әріптестері мәлімдеді. Қазіргі таңда орталық аймақтық қолбасшылығының қызметкерлері оларға жүктелген барлық қызметтік және жауынгерлік тапсырмаларды абыроймен атқаруда. Жыл адамы жыл таңдауы фестивалі халықаралық мәртебеге ие және ТМД-ның 5 елдерінде өткізіледі. Жыл сайын жобаның нәтижелері ресми аудитке ұшырайды. Шараның миссиясы мен идеясы патриоттық және отанға деген шынайы сүйіспеншілік. Ұйымдастырушылардың айтуынша алтын адам жүлде иегеріне қаржылай сыйақы берілмесе де халықтың қолдауы мен құрметіне ие болады. Айдана Несіпбай, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы Таңшолпан балалар үйінің тәрбиеленушілері жетім балалар арасында өткізілген шағын футболдан халықаралық турнирге қатысты. Болашақ сенің қолында атты турнир Мәскеудегі Локомотив футбол клубының жабық манежінде ұйымдастырылды. Жарысқа әлем елдерінен 11 команда барған жерлестеріміз байрақты бәсекеде 5-ші орынға ие болды. Қарағандылық Таңшолпан балалар үйінің тәрбиеленушілері жарысқа алғаш рет қатысып отыр. Жас футболшылар осы жазда республикалық арманымен кездесу республикалық чемпионатында бас жүлден жеңіп, ағылшынның Челси футбол клубымен кездесуге мүмкіндік алды. Мәскеудегі біріншілікте 10 елден 11 команда сайысты. Қарағандылық футболшылар ересектер тобында ойнады. Турнирде бірінші орынды Пакистан, екінші орынды Ресей, үшінші орынды Беларусь елінің командалары қанжығасына байлады. Жерлестеріміз 5-ші орынға табан тіреді. Таңшолпан командасы әр елдің үздік ойыншыларының арасында өздерінің осал емес екен көрсетті. Ауха! Қазақстан! Ауха! Қазақстан! Ұйымдастырушылардың пікірінше жетім балалар арасындағы турнир биыл алғаш рет ұйымдастырылып, сынақтан өткен. Енді біріншілік Мәскеуде келесі жылда жалғасын таппақ. Болашақ сенің қолыңдағы атты чемпионат ата-анасыз балаларға арналған әлемдегі ең үлкен сайыс. Бұл жоба жастардың физикалық қабілеттерін шыңдап, әлеуметтік мәселелердің шешілуіне ықпал жасайды екен.
Жаңабек Нарыф, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыздың сонда хабарландыру. Қарағанды су коммуналды мекемесі ертен, яғни 15-ші қараша күні су құбыры желісіне жөндеу жұмыстарын жүргізеді. Осыған байланысты қаламыздың кей аудандарында ауызсу уақытша тоқтатылады. Атап айтса Ермеков, Пичугин, Пассажирская, Тимирязев, Комиссаров, Можайский, Ерубаев, Новоселов, Кабинская, Бұқар-Жырау және Нүркен Әбдіров даңғылдары бойында жөндеу жүргізіледі. Аталмыш көше тұрғындарына бір күндік су қорын жинап алуға кеңес береміз. Жауапты мекеме басшылығы уақытша туындаған қолайсыздықтар үшін алдын ала кешірім сұрайды. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.